Петропавлда құны 40 миллион теңге тұратын автобустар айдың күннің аманында жоғалып кетті. Дабыл қаққан тұрғындар әлеуметтік желілерде бюджет қаражатына алынған жаңа қоғамдық көліктердің қайда екенін іздеуге кіріскен. Жергілікті билік қаңтарда ғана тілшілерге сүйіншілеп тұрып көрсеткен су жаңа автобустар 3 айдан кейін кенеттен іске жарамай қалғанын мәлімдеді. Әлеуметтік желіге мына бейне жазбаны жүктеген азамат Петропавлға қаңтарда ғана келінген жаңа автобустарды жүк көлігіне тиеп, қайта кетіп бара жатыр деген сұрақ қойған. Осыдан кейін тұрғындар жаңа қоғамдық көліктердің жоғалып кеткенін байқап шағымдана бастады. Көбі көз бояушылық үшін алып, автобустарды басқа мақсаттарда жұмсап жіберді ме деп күдіктенді. Петропавлск. Ваш автобус уже Астану проезжает. Әкімдіктегілер Петропавлда автобустардың 70% ескіргенін, былтыр автопаркты жаңарту үшін жыл соңына дейін 100 автобус алынатынын айтқан, бірақ содан бері жағдай өзгерген жоқ. Жергілікті билік жылы жайлы жаңа технологиялар бойынша жасалған автобусы сүйіншілеп көрсетіп, 3 айдан кейін бас тартқан екен. 40 миллион теңгеге алынған автобустар жарамсыз деп танылып, зауытқа қайта жіберіліпті. В первую очередь это получается. Жаңа автобустардың жанармай шығыны мен жолаушылар легін көрсететін қондырғылары болған жоқ. Осыны ескеріп, зауыттан қайта алдыртамыз. Тасымалдаушыларға автобустар жаңарту немесе орындарын босату керек деген талап қоямыз. Ал тасымалдаушылар жаңа автобустардың келетініне қуана қоймайтын сияқты, себебі мемлекет несиеге алып берген автобустарды төлеу үшін жол ақығыны кем дегенде 200 теңге болуы тиіс дейді. Поэтому у перевозчика есть гарантия. Бірде-бір тасымалдаушы компания өз күшімен автобус паркын жаңарта алмайды. Сол себепті шығындарды жабу үшін бізге субсидия төленеді. Айналып келгенде жергілікті билік лизингке беретін автобустарға өздері субсидия төлеп, қарыздарын жабуға көмектесетін көрінеді. Ал жыл соңына дейін 100 автобусты жаңартамыз деп екінші мәрте сөз берді. Оған бюджеттен 4 миллиард теңге бөлініпті. Руслан Жасұланұлы, Қуан Шәлтенов, Информ Бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информ Бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны сол жерде сақталған. Информ Бюро, ақиқатын айтайық.